Болса дағы қаталдықтың, қаскөйліктің бейнесі. Қасқыр болып ойланамын кей доса. Қақпан қауып сирағымды шорт кесіп, жүрір дедім тағдырыммен кектесіп. Ұлыр едім, ұлыр едім ұзақ-ұзақ аспанға, жалғыз ғана жауыз аймен беттесіп. Жек көрсем де, айға қарап айтар едім сырымды. Қулық менің түсірді деп құнымды. Ұрлық. Ұрлық жасап көрген жоқ, тек қана ата жолын жалғастырдым бұрынғы. Адал болдым өз ісіме болаттай. Қасқыр арын қастерледім атыма кір жолатпай. Айхой шіркін, өз жолы үшін күйіп кеткен бір адам. Бар ма екен мен секілді молақтай? Айтсаңшы ай, сен бәріне куәсің ғой, куәсің. Мен өлемін, ал сен қайта туасың. Қатал адам қақпан құра берсегер, менің бейбақ ұрпақтарым туатын, қайда ғана жұмсамақ қасқырлығын қуатын. Әлде бізді қоямыз ба адаласты асауды, адамдардан оқимыз ба қулық сұмдық жасауды? Жоқ, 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 жоқ. Онда менің қарсы асау тістерім қор болады ау қасқырлығым қайратым. Қайда ғана сыйып жүреді екен айбатым. Көріп өлген жолбарыстың уысын, бақыт деген менің көкшал туысым. Мен бақытсыз, сен не дейсің, жарғай? Қілім бітті, көрінесің тарыдай. Соңғы тілек, қасқырларым, қасқырларым қасқырлыққа құнықсын, ал адамдар қасқырлықты ұмытсын. Мен де жедім олар жеген тәтті асты, неге олар меніменен қастасты? Айт оларға қақпандарын әкетсін, адамдығын қасқырларға паш етсін. Шын қасқырмын қақпан кескен сирағын, қасқыр болып қасқырлықты сыйладым, қасқыр болып ұлып тұрып адамға, осы жырда, осы сырда сыйладым.